Сәлем достар, бұл видеода сізді тығырыққа тілейтін логикалық сұрақтар күтеді. Бұл сұраққа аз уақыт беріледі, дегенмен сіз бейнені кідірте аласыз. Видео соңында неше сұраққа жауап бергеніңізді жазып кетіңіз. Сіздермен бірге біз, бәрі бар арнасы. Номер 1 сұрақ. Полиция қоймаға келді. Ұрлық болған жерде детектив күзетшіден жауап алды. Ол күдікті дыбысты естігенде бөлменің екінші жағында болғанын айтты. Бәрін тексеруге барғанда бірнеше қорап жетіспеді және қойманың есігі ашық қалыпты. Детектив анық-қанығын білу үшін күзетшіден ұрыны көрдің бе деді. Күзетші көре алмағанын айтты. Себебі мен далаға шыққанымда көзілдірігім буланып кеткендіктен ұрыны көре алмадым деп айтты. Детектив пен полиция күзетшіні мұқият тыңдап, соңында оны қамауға алды. Неліктен? Дұрыс жауабы. Күзетшінің кішігірім сөзі ұрлықтың бетін ашты. Ол көре алмайтынын айтты. Алайда көзілдірік суықтан жылы бөлмеге кірген кезде ғана буланады. Ал керісінше, үйден суық көшеге шыққан кезде көзілдірік буланбайды. Сондықтан күзетші өтірік айтып, тонауды өзі ойластырған. Номер 2 сұрақ. Айлагер қарақшы көптеген кемелерді тонап, байлыққа кенелді. Ол мұның бәрін кішігірім айламалдың арқасында жасады. Мүлден басқа елдердің кемелерін тонады және өз кемесінде кез келген елге жүзіп, оны ешқандай қарсылассыз басып алды. Қарақшы қандай амал әрекет жасады? Дұрыс жауабы. Қарақшыда барлық елдердің жалаулары болды. Қарақшы басқа елдің кемесін көргенде, өз кемесіндегі туын тез-тез өзгертті. Осылайша басқа елдің кемелері қарақшыларға жақын жүзуге рұқсат беретін және қарсылық көрсетпеді. Осылайша қарақшы кемені басып алатын. Номер 3 сұрақ. Том танымал теңіз жағажайларының бірінде күзетші болып жұмыс істеді. Бір күні қыз оған жүгіріп келіп, оны тонап кеткенін айтты. Том жәбірленушімен бірге қылмыс орнына келді. Ол бұл жерде сүлгінің үстінде сөмкенің тұрғанын айтты. Алайда денесіне күннен қорғайтын кремді жағып жатқанда сөмкесін ұрлап кеткенін байқамаған екен. Том қылмыс орнын мұқият зерттеді, бірақ өкінішке орай ол жақтан ешқандай айғақ таба алмады. Себебі іздер болған жоқ. Том қылмысқа күдікті 4 адамды ұстады. Оларға мұқият қарап, ұрлықты кім жасағанын айтыңыз. Дұрыс жауабы. Бұл сұрақтың жауабын пікірге жазып кетіңіз. Қанша адам дұрыс жауап бере алады екен? Номер 4 сұрақ. Банктен алтынның үлкен партиясы ұрланған. Детектив ең танымал 3 тонаушыны ұстады. Қылмысты олардың біреуі жасаған. Полиция қызметкері әрқайсынан сұрақ қойған. Жон қаладан тыс жерде болдым, тонауды жасамадым деді. Том өте бай болғандықтан тонауды жасамадым деп мәлімдеді. Майкл тонауды Том жазады деді. Детектив күдіктілердің арасында біреуі ғана шындықты айтқанын білді. Кім шындықты айтты және тонауды кім жасады? Егер сіз логикалық тұрғыда ойлансаңыз, сіз бұл жұмбақты оңай шеше аласыз. Біз барлық күдіктілерді қарастыруымыз қажет және тек біреуі шындықты айтқанын білеміз. Сондықтан егер Майкл қарақшы болса, онда қалған күдіктілердің екеуі шындықты айтады және бұл шартқа қайшы келеді. Егер қарақшы Том болса, Джон мен Майкл шындықты айтады. Бұл тағы да шартқа қайшы келеді. Тек қана бір жағдай шартқа сәйкес келеді. Бұл жағдайда Джон қарақшы. Номер 5 сұрақ. Жағдайға мұқият қарап, мұнда не дұрыс емес екенін анықтаңыз.
Номер 6 сұрақ. Ержүрек археолог көптеген жылдар бойы жоғалған қазыналарды іздеді. Соңында ол перғауынның пирамидасын тапты. Қазына бар бөлме жабық болатын. Қазына бөлмесінің есігін ашу үшін оған кілт керек болды. Кілттер қазандықтардың бірінде орналасқан. Бірінші қазандық қышқылмен толтырылған. Ол барлық тірі заттарды ерітеді. Екінші қазандық шаяндармен толы. Қазандық мықтап бекітілген, сондықтан оларды көтеріп аудару мүмкін емес. Археолог аман қалу үшін қай қазандықты таңдау қажет? Дұрыс жауабы. Әрине, 100% қауіпсіз нұсқа жоқ. Алайда археолог екінші қазандықты таңдаса, тірі қалуға мүмкіндігі жоғары. Себебі жер бетінде шаяндардың 2000-нан астам түрі бар, және олардың тек 25%-ы адамдар үшін қауіпті. Сондықтан археолог тәуекелге барып, осы қазандықтан кілтті алуы керек. Номер 7 сұрақ. Детектив карталарынан ақшаны ұрлауға байланысты бірнеше істі тергеді. Полиция бөлімшесіне жауап алу үшін бірнеше жәбірленуші келді. Алайда олардың айғақтарында ортақ ештеңе болған жоқ. Детектив нәтижесінде ақша қалай ұрланғанын зерттеді. Олардың әрқайсынан смартфон көрсетуді сұрады және экранға қарап, ол ақша қалай ұрланғанын бірден түсінді. Ол не байқады? Дұрыс жауабы. Егер сіз детектив сияқты мұқият болсаңыз, онда барлық зардап шеккендердің телефонында бірдей қосымша бар екенін байқадыңыз. Хакерлер осының көмегімен банк карталарынан ақша ұрлаған. Видеоның соңына да келіп қалдық. Егер видеоңызға лайк басып, каналға жазылып кетіңіздер. Айтпақшы достар, бізді 90% адам каналға жазылмай көреді екен. Сондықтан да каналға жазылып, қоңыраушаны басатын болсаңыздар, видеолардың бәрін бірінші болып көретін боласыздар. Сіздермен бірге біз, бәрі бар арнасы.